Шымкент қаласы номер 4-ші орта мектептің биология пәнінің мұғалімі Кәрімса Құлақбек Нұртанқызы. Мен сіздермен бүгін зертханалышымыз азық-түліктің құрамындағы С дәрумен анықтайтын боламыз. Ол үшін бізге керекті фикур шырыны, оның құрамында апельсин, екінші бізде балалардың сүйіп ішетін сусыны, кола газдалған, үшінші алма шырынын қолданатын боламыз. Және де бұған қоса бізге дистилденген су, одан кейін йодтың ерітіндісі керек болады. Енді әрі қарай бастаймыз. Ол үшін барлығын пробиркаларға құйып шығамыз. Енді біз йодтың ерітіндісін дайындап аламыз. Оның үстіне біз дистилденген суды тамызамыз. Йодтың ерітіндісі 2 есе көбею керек. Енді осы дайын болған йодтыңыздың ерітіндісін мына шырындарын құйып шығамыз. 2-3 тамшыдан құямыз. Кішкене уақыт күтеміз, араластырамыз. Міне көріп тұрғандарымыздай бастапқы түсіне қарағанда оның түсі өзгерді. Себебі оның құрамында мынау кола шырыны, мынау апельсиннің шырыны, оның құрамында С дәруменінің қаншалықты бар екенін байқауға болады. Енді келесі тәжірибеде біз сүйектің химиялық құрамын көрсететін боламыз. Сүйектің химиялық құрамы екі топқа жіктелді – органикалық және бейорганикалық. Органикалық қасиетін біз анықтау үшін құстың жылығын 2-3 күн бұрын тұз қышқылына салып қойдық. Ол салған кезде қарап тұрғандарымызды сүйек иілгіштік эластикалық қасиетке ие. Сүйек бұрынғы қалпынан серпінді әрі қозғалмалы. Ал біз енді екінші сүйектің биорганикалық құрамын анықтау үшін бірінші құстың жүрегін баяу отта қыздырамыз. Сүйекті баяу отта қыздырған уақытта оның құрамындағы кальций тұздары отта жанып, оның морт сұңғыш қасиетке ие болады.